күн достар, бүгін мен сіздерге Enslayer программасын қалай орнату керектігін, қалай дұрыс орнату керектігін көрсетемін. Enslayer программасы бізге не үшін қажет? Ол ECP ключпен жұмыс істеген кезде керек программа. Ол болмаса, ол орнатылмаса, ешқандай қол қойылмайды. Ал жалғыз Зиговқа ғана қолданбайсыз, және салық кабинетіне де, еңбек кезеткеде, кез келген мемлекеттік сайттарға қолданғанда Enslayer программасы маңызды. Ол үшін Google Chrome'ға Enslayer деп жазамыз. Және осы жерде сіздің компьютеріңіздің памятіне қарай 32 биттік және байт, және Enslayer Windows 64 байттық деп екі түрі тұрады. Өзіме керегін таңдаймыз. Қазір загрузка болып жатыр. Толық тартылған соң дальше көрсетемін. Неке загрузка болды. Қазір оны қалай установить етеміз дальше. Установка жасаймыз компьютерімізге. Далее запущен дейді. Енді төменге шықты. Осы жерден Enslayer-дың кішкене белгісі шығады. Осының мышканың сол жағына бассаңыз, управление модулями деген шығады. Соны ішінде модуль KMP деген тауып аласыз. Осыған птичка қоясыз да, және установить модуль дегенді басасыз. Перезапустить. Құр тартып қана қоймай, осылай модуль KMP-да да деп өзгертесіз. Сонда барып біздің Enslayer жұмыс істейтін болады. Enslayer запущен дейді. Енді сіз ECP-мен еркін жұмыс істей берсеңіз болады. Видеом сіздерге пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдырып, мені қолдап кетіңіздер. Рахмет.